Қарасайым да Епоштың шақыруын. Қош? Епошта үшін едір ма? Иә. Так, Мырзахан жүппе қойды. Жұбайыңыз бен деп толық жаза салса, сиялар таусылып қала ма екен, а? Жүп деп. Не, Мырзахан бақытты салмай ма болмаса, иә? Соны айтам. Так, Мырзахан жүп. Сіздерді 40 жасқа толуыма орай өтетін мерейтойымның құрметті қонағы болуға шақырамын дейді. Той иелері Емберген Гүлмира. Епошты салмай ма, иә? Бұл жұрттың бәрі епошты дейді ғой. Емберген дегенге түсінбей атқанша жұрттың бәрі Емберген деген кім деп. Апайлардың бәрі мектепте епошты дейді ғой бұны. Журналға да епошты деп қойған шығар, Құдай біледі. Беш, көрейін. Ай, епош, а. Епошше, бірақ Мырзахан шақыруды қатырыпты. Қойш. Иә. Кемінде 500 теңге тұрады ғой сыпырғаға ше. Қымбатын алып шындым да. Иә. Сұрап қой, мемлекет деймін да. Мысалы 400 адам келеді оның тойына ше. 400 адам келеді, 500 теңгеден бір шақыру билетің 200 мың теңге кетіп тұр ма? Сонда шақыру билеттің өзіне... Қойшы, 200 мың кетіп тұр ма не? Мен ойлап жүрем, сенің ана 40-қа толғаным мен ше? Шоғылан мектеп бітірген қосып жасап жіберем ба деп. Қызықсың ба сен? 40 жасын тойлайын ба? Не деп тойлай? Мен 40-қа кеп бірдің бітіріппін бейлі. Иә, тойлай. Таксист болғаныма 15 жыл толды деп. Әншілер құсап, әншілер де жүр ғой. Сахнаға шыққаныма 20 жыл болды деп. Тойла, сөйтіп. Ода тұрған не бар? Елдің бәрі жасап жатыр ғой солай. Немене? Олардан қай жерің кем сенің? Көрдің ба? Бізді осы сөз қой. Біз той жасайтын кезде ғана айтамыз да, қай жерің кем деп. Сосын кеп шашыламыз. Анадан ұят болмасын, мынадан ұят болмасын. Аста төк, ысырап. Иә. Осы бар ғой, білім алуға, біреуге көмектесуге, атам айтпақшы, мешітке барып, Құран үйренуге келгенде қай жерім кем деп айтпаймыз, иә? Досында, андай адам бір таң қалам мен. Өзі 40 жылдық, 30 жылдық туған күндерін жасайды ғой. Иә. Солар түсінбеймін. Мен неге жасайдым? Үйлену той жаса, түсінемін. Ол той. Үйлену той. Сүнде той жаса, той. Дәуіз тындырмыз тағы. Қош, болды. Мен жай айта салған мәшін. Қарыз алып, кредит алып, юбилей жасайтындар бар ғой. Оларды қош мүсін. Мырзахан, соңғы кезде қатты ойшыл болып бара жатырсың, ә? Ет, 40-қа келдік қой. Тағыда не ойланып отырсың? Ұйықтасай одан да. Ой көп. Қайсысы бірін айта берейін. Ананы бір ойлайсың, мынаны бір ойлайсың айтыпер. Ойлана береді екенсің ғой. Сен ана қолыңа пульт алғанда әр каналды бір ауыстырып отырасың ғой. Тура сол сияқты отыр ойларың ше. Одан да 100-ге дейін санаш. Лезде ұйықтап қаласың. Санадым 100-ге дейін. 40-қа дейін жақсы келе жатыр ем. 40 құртты ғой бәрін. Неге? Сол. Биыл жасым 40-қа келеді екен. А мен отырсын мынау. Жүрісім мынау. Әлі таксист болып тындырған ештеңем жоқ. Ертең балашаға өседі, қартаясын. Өлесін де қаласың болды. Болмайды, болмайды, бұл жүріс болмайды, бірдеңе істеу керек. Мына жүрісің түгіл жатсың да болмайды. Көрпен бәрін өзіңе тартып аласың да. Берші маған, жартысың кішкене.
Сәлеметсіз бе? Саламат ба. Аға мені көрші ауылға апарып тастайсыз ба? Көрші ауыл деген қай ауыл? Ақтам ғой. А, Ақтам ба? Жарайды отыр. Ақтам. Осы Ақтамда бір шөп дәрі дайындайтын кісі бар деуші еді. Таң атпай шыққанын қарағанда енең ауырып қап, күйеуің ұйқыңнан тұрмай, ұйқысын қимай жатқаннан кейін сол дәріні әкелуге бара жатсыз ау, дәуде болса. Жоқ аға. Онда күйеуім тұрғанда ішер. Бір әдемілеп қымыз әкелейін деп, осы Ақтамдағы жылқышыға нидің үйіне бара жатсыз ба? Аға, сіз мені мазақ қып тұрсыз ба? Жоға? Неге мазақ қылам? Енді әңгіме болсын, жол қысқарсын деп жатқанымда. Күйеуің бар шығар ма өзіңнің? Күйеуім бар. Бірақ ол мен үшін өлген. Неге? Не болып қалды? Күйеуім мен ұрды. Сондай қорлыққа шыдағанша өз күнімді өзім көріп, төр күніне кетіп бара жатырмын. Егер сізге әңгіме керек болса. Байқадым, байқадым, байқадым. Көңіліңіз сынық. Бір әңгіме айтып берсем, айыпқа бұйырмасаңыз. Айтыңыз. Сен бір кезде отбасылық өмірді аңсап, күйеу керек болып тұрмысқа шықтың. Күйеуіңізбен бақытты да базарлы күн кештіңіз. Балалы болсақ дедіңіз, балалы болдыңыз. Қызықтың бәрін өткердіңіз. Енді кішкен тайғана суыққа шыдамай қашып бара жатсыз ба? Әй, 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 әй. Жарайды күйеуің ұрды. Сені кетті делік. Не шықты? Не таптың ал? Бүгін күйеуіңнен таяқ жеп тұрсаң, ертең сен кім көрінгеннен жейсің таяқты? Кім көрінгеннен сөз естисің? Кім көрінген өсек қылады? Сол жақсы ма? Тәңіріңе тәубе деп, сол Құдайдың берген несібесімен, бағымен өмір сүре бермейсіз ба? Күйеуің ұрса, енді қан ішеремес шығар, түсіндір. Түсінетін тау болды, сабырға келер. Не болып тонда тұрған? Әрине, ол жақсы емес, күйеуің ұрғаны көндеп тұрғаным жоқ. Дегенмен сабыр қылыңдар деп атырмын. Ой ағай, сізге айту оңай ғой. Не көрсем де өз әке шешем, бауырларымның алдына барып көргенім артық. Ішке сыйған қыз, сыртқа да сият деп алғаш ұрысқан кезде ақ айтқаны бар. О бастан ақ сол бір аяғыңды төркінге, бір құлағыңды шешеңе тастап кеткен қыз екенсің ғой. Не дейсіз? Иә. Енді қараңыз. Ішке сыйған қыз сыртқа да сият деген сөз әдемі сөз былайынша, иә? Ақ өмірде олай емес қой. Өмірде қалай ол? Сіз мен ақыл айтты деп не ағымаңыз? Мен сізге білгенімді айтып отырмын. Біз енді таксист болғаннан кейін мұндайын талайын көреміз. Талайын қызықтап жүрміз. Разборкаларын шешеміз, не бір ерлі зайыптыларын. Әкем марқұмда мұндайды шешуге шебер еді, жарықтық. Көрген білгенімді айтып жатырмын. Айыпқа бұйырмаңыз. Міне мына көк қақпа. Осы жерден тоқтай беріңіз. Жарайды қарындасым, жақсылап ойланыңыз. Қазір сізден ақша алмай ақ қояйын. Сіз бүгін кешке дейін жақсылап ойлан. Шырағым, бұл оңай нәрсе емес. Ал екеуің кеттіңдер, бала не болды? А бұның болашағы не болады? Кішкентай нәрсе өкпелеп кетті, ойлан. Қайтам десең маған хабарлас, мен өзім алып кетем. Кейін апарып тастайым. Жарай ма? Моцарт 6 жасынан бастап оркестрға симфония жазған. Мен оңға кеп мына екі шекті домбыраны үйрене алмай жүрмін. Үйренесің, үйренесің. Сен әлі небәрі ондасың. Біреулер бар, 40-қа кеп түк қатырмай жүрген. Балқытып жібергесіңдер ма, шоғылла бірей, ыстыққа жіберсіңдер ғой. Әке, сізде біресе суық, біресе ыстық деп. Әкеліңіз, суық кесе құйып берейін. Айтпақшы, шетелге кететін болдың. Шет тілін үйренуге курсқа да жазылып қойдың.
Шетел дегеніңіз Өзбекстан ба? Өзбекше болса, үйренбек қойсаңыз, білесі бұл. Өзбекстанға өзің бар. Америка. Ағылшын тілін үйренейін деп жатырым Құдай қаласа. Каушын зәретке есіме түсіп кетті. Әке есіңізде ма, сіз зәрет қалуға барғанда ше? Сол кезде сатушылар сізге каушын деген жазуы бар зәреткіні қымбат баға сатып жүрген ғой. Оны әкем үйге мәз болып әкеліп. Ертесіне каушын істемей қалып, негізі каушын деген фирманы аты емес, каушын деген сақ болыңыз деген сөз. Сен ұмытпай дегесіңдер, ә? Маған күлесіңдер, шешелерің ше? Қалима апайдың дүкеніне барып, тассай деген кола беріңізші. Вот, көріндер ма, сол үшін, болашақта ятпа қалмау үшін ағылшын тілін үйреніп алуымыз керек екен. Деймін де мына. Ай, епоша, епоша, ай, епоша. Орысша қазақшаны қатырып сөйлейтін, балаларға іш болмаса балғанды дұрыстап, ұстауды үйрететін мұғалім болып алып, юбилейін жасаса да түсінер едім де, мейлі деп. Әке, абайлаңыз қабат болып кетпесін. Жоқ, мен шындықты айтып тұрмын. Құспан ата айтты, шындық болса да сырттан айтылғансын, ол ғайбат болады, өтірік болса жала болады. Қой? Әмейл, бір сонда да деймді әйе. Бір тойға 300 мың теңгеге шақыру билет деген ол мен ұсырап сияқты. Білмеймін әнді. Не үшін шақырды кен, а? Не айтайын деп отыр? Білмеймін ғой. Ассалам алейкум. Ассаламу алейкум, мырзаке, қалайсыз, жақсы. Немене? Бәрін жиналып қалыпсыздар ғой. Таксистердің құрылтайы болайын деп жатыр ма не? Таксистердің саммиті өтейін деп жатыр. Ана Миша жынды бар емес па? Қайрошты қайтты, бүкіл таксистерді жина. Жиналыс жасайын деп айтты ғой. Ол жынды Мишаң түрмеде емес па? Ой, жынды Мишаң түрмеден шыққаны қашан? Не таксист болып жүріп білмейсің ба? Осы ауылда не болып жатқанын білу керек қой таксист деген. Ауыл емес, әлемде не болып жатқанын білу керек қой. Келді ау деймін. Келдім мына жерге бол. Я бұл не айтпақшы? Білмеймін ғой. Іштік па әйтеуір? Ой, жарықтық. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Миша братан. Уалейкум ассалам. Азамын. Уалейкум ассалам. Ай, мағыз. Жерді сөз ал, жерді сөз ал. Жерді бас жүрмін ғой. Бәй, әйел. Мынауың басық бар қысап қағазбен сөйлейін деді ғой. Айттым ғой шаға. Так, бұдан былай жаңа тәртіп болады жігіттер. Жаңа тәртіп болады. Жаңа заң. Бұдан былай ауылдың ішінде 3 теңгеден тасисіңдер адамды. 300 теңгеден ауылдың өзінде. Қалаға 2 теңгеден тасисіңдер. 2 мың теңге? 2 мың теңге. Бәке Алматыға баратын баға ғой. Сен сөзім тыңдамашы Тахансан. Кім деген сол бағаны түсіреді? Мәскесіне сызып тастаймын. Енді 2 мың теңге деген Алматыға баратын баға ғой, мәке. Сәл енді ауылға ауырлау ғой баға. Енді ол ауылда ешкім отырмай қояды, одан кейін кім отырады ол? Сол ғой. Болмайды ол 2 мыңға. Қалай отырмайды? Қалай отырмайды? Бәрін бағаны бірдей көтерсеңдер, отырмай қайқа барады. Е, жаяу жүрем ба? Отырады ғой, амал жоқ, отырады ғой. Отырады ғой. Жоқ, отыруын отырады ғой, бірақ енді білмеймін, ай-шай жоқ, не деп көтеріп жібересің баған? Себеп болу керек қой енді. Бергіш. Айта берсін. Құрдас, бергіш. Мырзаш. Қой бе. Тиіспеймін. Қабылыш. Доллар көтерілген жоқ па, бауырым? Доллар көтерілген жоқ па, түсінсей? Доллар көтерілген жоқ па? Доллар көтерілген мен, бензин көтерілген жоқ қой, бензин сол кетір ғой. Өкіметте ақымақ емес қой, әке. Қарап отыр ғой бәрін. Оның үстіне долларыңыз былтыр көтерілген жоқ қой, биыл орнына келіп жатыр ғой. Ей, бағаның көтерілгені өзіңе жақсы ғой, жағдайыңды істеп аласың ғой. Иә. Ей, жағдайыңды істеп аласың ғой. Иә. Жағдай істегенден білмеймін ғой, өзіміздің ауыл ғой, ауыл ағайындарына ұят емес пе деп жатырмын да. Иә. Қарғап кетеді ғой ертең 2 мыңға мінсе адам. Мәке, ұят қой, таныс оның үстіне. Ағайымыз ғой, ауылдың. Иә. Неменеге қарғайды? Неменеге қарғайды? Онда өз обалың өзіңе, сен іспейсің, сұтып тастаймын. Ей, Оспасын, ей, маған ертең өкініп қалып жүрме, маған ренжіме. Мырзаш, имін сені сұтып тастаймын. Сен де кетесің. Сыза берші, керегі де жоқ маған. Ей, ертең өкініп. Ей, тағы айтам, мұйыны өкініп қаласың.
Алдыма кеп жүрме. Керек жок маңыз. Анасыз. Анасыз шылаңыңсыз. Де бопту. Ошо кеттик биз. Эмне амал табыз? Э, сен кайга баратсың? А мен те тизимден сызасаңыз кеттим мен де осылар мен. Ана жарты адам сызтаста. Сен экеу. Так. Молодец, осы экеу. Осы экеу жаз. Асикон Садикош деп жазып кой. Садикош. Молодец. Абалас турундар э. Таң калам, жүрт таңам. Жагдай истеп жүрсүң. Э, осылар жагдай истеп жүрүм го мен. Э, мен сонун. Э, жагдай истеп алмайм ба? Бези көтөрүлгөн жок, бези көтөрүлгөн. Э, нада бу деп осылар үчүн барып кетип го мен түрмөгө. Кип кетесиң да адам чыны келдир. Аке? Оо. Агылшын тилин кашан баштайтын болдуңуз? Вот. Кашан баштайтын болдуңуз деп? 30 не? Коюңуз жаке. My name is Мырзахан. Көрдүң ба? Бастаган булай дүрсүн. Эндиги тастап кеттим аны. Рас ба? Бастадыңыз ба? Ия. Кешен агылчы тилинин мугалими Раза апайга баргам. Сол алфавит боюнча бастадык. A, B, C. A эмес, A. Мейли ой, A болсо да, күн болсо да айтыйбыр. Сол мен сонун алфавит боюнча Q деген жерине жеткен кезде Q эмес, Q кой. Жок, сөздү бөлө бердим кой сени. Сонун аны күй деген жерине келгенде күйүп кеттим. Тоздап айттым, апай, шыныңыз айтыш. Канча убакта үйрөнөм? Сүйдүм, сенин деңгээңди, сенин жасыңда бир жылдай. Бир жылда үйрөнүп койсун. Сонун кайда кыскартып айтыпты. Кош. Сосын апай будан эртерээк болмай ма деп, болмайт. Убактында сендерди окутканда окуу дедим. Сол кезде шөйдө үйрөнүп алар эдиңдер деп. Апай дедим. Айналайын мени кешириңиз. Мен аны эртең орто жолдо таштап кетип маскара болгонча басынан берлейин, мына арман мен шугуламды үйрөтсөңүз да ризам деп эсиктен чыгып тайып тургасың кой. I'm sorry. Мне жаль. Кой? Сон жагат жүргөн нэсей? Алло. Майдар кайдасың? Майдар, машинаңдын баллонун абайлаш. Кой эй. Сенигинде жарып кеткен ба? Сабитке эскерч онда, Сабитке. Охо, оныкинде жарып кетти деси. Мынау тегин тирлиги эмес, мынау бар кой э. Ана шынды Мишанын тирлиги мынау бар кой э. Буну токтотуу керек. Жакшы онда. Оңбаганы. Охо. Издер жатыр го мына жерде азыр. А? Мына как раз жынды Мишанын темекиси. Айттым сендерге тынч отура берейик деп. Не болду ал энди ал? Не болду ал? Тынч отсаң отура бермедиң ба э? Саган бирөө артына элестеди ма? Отпайсың ба тынч? Мен балескен Сабит кой. Э, Мырзахандыкы де дурус кой. Ана жерде эч ким айта алмаган сөздү осу айт. Ашинде акимдерден баштап министрлиге чейин сыртына гайбаттап, сын айтып со жүрөтүн со таксисттер эмеспи? Э, мыкты болсо айтпайм ба сөздү? Иә. Энди ар ким өз басын ойлот да ул жерде. Э, өз басын ойлосо ойлой берсин. Башкалардын сыртынан жала жаппай, жайлар менен жүрсүн. Не болду ал эми? Дөңгөлөк тесип кетти. Эртеңге тагы да тесет го мынан. Одан да жүндөр бар тизимге кошулайык. Кой э. Кошулсаң өзүң кошула бер. Сен эмне бизди эки сөйлөйтүн? Кайта барго мен осы дөңгөлөктүн акчасын өтөтүп алам. Карап тур. Ой, сен жынды Мишаны билмейди экенсиң барго э. Жынды болсо не болду жынды? Жынды жынды деген сайын бөрк казындай боло берет он. Көрүп алдым мен жындылыгын.
Машинаны балон кім жарып кетті? Сендер ма? Айттым енді. Үшеуміз айтқаныңды істемеген. Үшеуміз кім жарып кеттің ғой? Дәлелің бар ма? Дәлел міне, тұрмыз ғой. Қандай дәлел керек? Мырзахан, досым, мен саған қанша мәрте айтамын, Мырзахан. Маған дәлел керек. Онсы мен еріп жүрген жоқпын, машинаны мен күзетіп жүрген жоқпын. Азан мен тұрамын да, сендердің тәртіптеріңді күзетемін. Тәртіптеріңді туралаймын. Миша, әңгімені көбейтпе. Адамшылықпен келіс. Келіспейсің ба? Маған бәрі Әпсеметке звондай салам. Звонда Әпсеметке. Әпсемет маған не істей алады? Оған да дәлел керек, оған да куә керек. Жарайды, өзіңнен көр. Адамшылыққа келмедің ғой. Өз обалың өзіңе. Какой привет такой ответ? Қой, машинаңа бірдеңе болып қазір ренжіме ертең. Тоқта. Мынау не? Такой привет, такой ответ. Машинаға бірдеңе ренжімейін деп тұрған мынау не? Дәлел деген осы болады, братан. Көреміз достар. Видеоға түсіріп апты. Тоқты істей алмайды ғой. Осы мен актер болсам қайда да, қолымнан келетін сияқты. Жүргеніңізге түспексіз бе? Оған дипломның керек емес. Ең бастысы талантың болса болды екен. Иә, әрине, талантыңыз болса болады. Талантым болмаса да талабым бар. Мектептерде талай ойнағанмын ғой мен. Оның үстінде маған жазып берсе бар ғой, Тұрсынбек құсап, мен де ойнай аламын. Айтып тұра беремін ғой. Тұрсынбек өзі жазады ғой. Жоқ, ай, оған жазып береді. Өзі жазады. Қоя берші мейлі. Менің ойымша бізге бір керемет бір видео түсіру керек. Қызық. Сөйтіп YouTube-ты жару керек те. YouTube жарғаннан кейін бізді айтуға оңай шақырады мені. Пусть говорят шақырады. Ол телевизорға шығып көзге түскеннен кейін бүкіл театр таласып тармас. Ақпеттей ма мені? Ол қандай видео сонда? О, соны ойлану керек. Әке дайынсыз ба? Арман дайынсың ғой? Иә. Біз бүгін ауыл адамдарына пародия жасаймыз. Кеттік. Әке, сіз кімге жасайсыз? Жынды Мишаға пародия ауылдағы. Таксидің бағасы. Жо жоқ, әке. Басқа. Онда көрші Есен аға. Иә, Мырзаш, Мырзаш. Әке, бұлай жаман емес. Бірақ бұл номермен ауылдың клубын жарсақ жаратын шығармыз, бірақ интернет жару мүмкін емес. Не алып жармаймыз? Жарамыз. Енді Есен аға мен Мишаны ешкім танымайды ғой ауылдан басқа. Одан да танымалдарға жасайық. Сонда интернетке тез тарайды. Онда Қазақстанның эстрада жұлдыздарына тоқтаңыз қалыс. Болды, кеттік. Қазақстанның эстрада жұлдыздарына пародия. Кеттік. Яғни Мейрамбек Бесбаев. Ей, тұр, тұр, тұр. Звондап алайын. Алло, Жәке. Біз объекте келдік. Не істейік? А, Жәке деп мұн кешіріп, мәке. А, кейде мен мұның орнына жыдып жүрім. Кешіріп сұрайым. Жоқ, маман тошын айтамын мен. Сол, мынау, машина не істейік? Мүлдем жаратпай жіберейік бі? Әлде балондарын жаратып сайық ба? Жетем. Қозып бәрін жаратпай жібереміз ба? Мәге, бол, түсіндім. Не болды? Стоп, атбой. Атбой қол бар. Шомбал жігіт кіріп келді ентелей, кірген бойда. Әке, әке, деді еркелей. Жүрушедің маған ылғи өкпелі, кеушедің мал болмайсың деп мені. Мырзахан, кім мынау? 41-ші рет звондап жатыр. Кім? Кім бәсе? Біреуді айтты, 41 звондаса. Алло, кім? Қай Мандина? Ой, бұ, айналайын, қарындасым, сен ба? Ой, айналайын, қайтатын болдың ба? Дұрыс, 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 мұна енді ақылың кіріпті сен. Ой, бі, қазір қайтам, кеш болып қалды ғой. Ертен барайын онда саған, я? Азанда, ертен. Азан мен апарттастайым. Әмін, айналайын, ақылыңнан сен, ақылыңнан. Мақыл айналайын, жақсы ертен. Ой, айналайым, мынау қайтам деп қапты ғой. Кім ол? Клиент қой. Ой, бірақ ертен деп ертен айынып қасады.
Қой. Бұл қайдан деп тұрған да бұрты сайлайын мен. Сендер жағын сала беріндер YouTube-қа жарай ма? Мен қазір. Алло, Мадина, қарынасым? Жарайды, мен бара жатырым саған қарай. Я. Бол, дайындала бер. Е, не жетін болып сөмен? Сындыратын болып қасын таңматын болдық ба? Кәз, кәз. Жәкен, әжәкен деп тұмын, мәкеннен бұйрық күтіп отырып қой. Тұрат сөй. Қас, жәкен сөй. Ой! Бақыт! Әсі, тоқта! Кімсіңдер? Машина аман ба? Ооо! Мадина қарындасым е! Мен риза болып келе жатырмын саған. Дұрыс, оң шешім қабылдапсың. Отбасыны бір жорынға қойғаның дұрыс. Енді қиыншылықсыз бола ма? Бұл басындағы бұл үш жылды дай ба бір қиналасыңыз. Үш жылдан кейін ары қарай дөңгеленіп, өз өмір кете береді. Бұл да бір стажировка сияқты ғой басында. Бұл жұмысқа тұрсаң да, ол басында қиыншылық болады. Стажировкасы бар оның. Ол жерде де сені танымағаннан кейін ұрсады. Қинайды, қиын-қиын жұмыстар береді. Сол қиыншылыққа шыдап, сол сыннан аман есен өтсең, штатқа ілінесің. Штатқа ілінесің, есепке ілінесің. Айлығыңды көтереді, өсіреді сені. Біреулер бар, сол кішкене қиыншылыққа шыдай алмайды да. Ол жұмыстан шығып кетіп, басқа жаққа барып тұрады. Ол жақтың қиыншылығына үйрене алмай, басқа жаққа барып, өмір бойы стажировкада өтеді. Сен ақылың бар екен, рахмет саған. Отбасыңды ойлап, үйіңе келе жатқаныңа мен ағалық рахметімді айтам саған. Рахмет. Қайта сізге рахмет, аға. Жақ, саған рахмет. Бағанаға айтқан сөздеріңіз мені қатты ойландырды. Рахмет. Мұны кеп қалдық. Бір жерге келдік. Жақ, сау бол. Сау болыңыз. Рахмет. Отбасыңа берік бол. Жарайды, жарайды. Келіні жақсы үйдің керегес алтын дейді. Сен алтын қыл сол әулетті. Кел, кел, кел. Тұр, тұр, тұр. Кім келді? Кім келдіңіз? Ашы ерің. Тұр, тұр, тұр. Түсті. Өмірі кім машинасы? Құрманбайдың машинасы бұндай емес. Машинаның амандығы керек, тіштік керек. Машина жата білейші бе? Мұнауын қайтып отырып алды ба? Отырып алды ма? Мұнау ұйықтайын деді ғой. Не істейміз, а? Ой, әтсі, ана басы шысып кеткен шығар ананың ойлы. Берім, сіресіп кетті ше. Күн шағы жеп шыққан шыжады беп біз ғой. Жаныма. Ұзында машина амасын болмайды ше. Ай, ағым, ұйып қалдым ба. Үйде жатқандай болмайды екен бәрі-бір. Мұна болмайды. Мұна жүрісіміз болмайды біздің. Бұған бір амал жасау керек. Ана жынды мишаң бар ғой төбі біздің машинамызды қиратпай тоқтамайтын түрі бар. Менде бар ғой жігіттер бар. Жақсы идея бар. Сол жынды миша бар ғой, әйелінен өлердей қорқады ғой бар ғой. Қош. Соның әйелін арағасы бір біле ұйымдастырамыз ба? Болмайды. Менде басқа бір идея бар. Епошты той жасайын деп жатқан жоқ па? Не? Сол епошқа айтайық, ана қымбат шақыру билет шығарды ғой ақыры. Соған жынды мишаны шақыр. Бірақ оған жынды мишаны өзің ғана шақырған әйелін жазба дейді. Жалғыз шақырайық. Бауырым, мынауым негіз адамгершілікке жатпайды сен. Неге? Бопты, а сосын не болады? Сосын тойдың ортасына сыртқа шығарып аламыз. Қинап, мойындатып духын алуымыз керек. Бауырым, мынауым адамгершілікке жатпайды сен. Қой, жынды ма? Жынды емес, еркек.
Ей, бұш қыз бандайш. Епаш, ассалам алейкум. Қалай, жақсыз ба? Е, бір көмегін керек көп тұр ғой, Епаш. Е. Мәкем, қытырлат жүрейші мұнам, өтінші. Кетші, бойым жетпейді ғой. Е, су аңдар жұрдыңша, беті қол жұбайғы. Су бар ма не? Бопты мақыл онды, мақыма. Беш мен құйы біреш. Өтінші ғой, өтінші ғой. Беш ма, әлем. Ақ, жақсы. Құш. Басымдан құймадым ба, құзыла басыладым. О, алчек, ассалам алейкум. Қалай, жақсыз ба, алчек? Аман есесіз ба? Достарының арасында. Ба, бол. Қайда жүрсің, е? Тұрсынбекке жолығып келдім бар. О, неге? Өткен деген сұрадым. Өзің жазасың ба? Жоқ, біреу жазып берем ба дегенше. Сұрадым бар. А, тойдың үстінде сұрап жүрсің ба соны? Не дейді енді? О, екеумізге де емес екен. Өзім ойдан айтам дейді. Ой, ой, ана жынды мишаң әйелімен келген ба не? Той. Лай әйел емес қой, осы тойға келген құдаша ма бір бөлі ғой, жаңа сыртта танысты ғой. Иә, мен ол әйелін танимын ол емес. Ош, әйел емес ол, иә. Сонда да план бұзылып тұр ғой. Жаңа сыртта жүрсем, жынды Мишаның талпасы, жігіттері талпа болып жүр. Қой. Ол бәрі оны біз жеке шығарған ештеңе істемей деп тұр ғой, не істейміз енді? Енді не істейміз енді? Иә, ана жынды Мишаның қарасаңдаршы, бағана құдаша мен биді өлтіріп жүр, той басталмай. Ойла көрсе. Мына жынды мен әйел көрсе жынды мен жынды қылады ғой. Қызы жапсыз біліп отыр ғой. Онақ просмотр ғой. А, сонда 10 адам көрген ба? Онда да өзіміз көргенбіз ғой 10 рет. Қойш. Үш комментарий жазылыпты. О, оқшы. Супер дейді. О. Арманның жазғаны ғой. А, Арман жазған ба? Осындай таланттарды бағаламай жүрміз дейді. О, жақсы ғой. Иә. Кім жазыпты? Шұғыла жазған ғой. Ай, оны Шұғыла жазған ба? Иә. Е. Тұқ қызық емес. Өп үлкен кісі ұялмай ма депті. Е, бұл сен емес ба? Жоға, мен телефонға комментарий жаза алмаймын ғой. Құрсыншы. Шұғыла дұрыс айтады. Жұрт таланттарын бағалай алмайды өздерін. Иә, сондай да бар. Тұрсыншы. Иә, батырым мені іздеп жүр дейді ғой сені. Иә. Іздегенде былай. Сен өткенде мені видеоға түсіріп алған едің ғой. Иә. Соны қайтаратын кез келді. Немен қайтарайын деп? Үйге тамаққа шақырасың ба? Шақырсақ та болады. Бірақ мынаны бір көріп жіберші. Е, құрт мынауыңды. Ей, есіңді ұспай мен түсіріп жүрсің? Қалай екен? Енді мәселе бұлай. Бізді жайына қалдырмасаң, бізді мына таксистердің барлығын жайына қалдырмасаң, мына тарайды. YouTube-қа жіберем, әйеліңе жіберем. Әйеліңе жіберсем не болатынын білесің ба? Нерде жасаған қайфайың үйіңде болады. Е, саған тағы қайталап айтамын. Ананы өшір. Өшірмесең телефоның, машинаң надо будет. Өзің де бытыштың шығарамын, мырзаш. Шығарсаң шығаратын шығарсың. Бірақ ұмытпа. Бұның копиялары үйде бар. Әйел беріп қойым, газбандаймын, әйеліңе 5 минутта жібереді. Қойсайын, мырзаше. Жоқ. Сен біздің жайыма қалдыр деп сөз бер. Е, мырзаш, YouTube-қа жіберсең де әйеліме жіберме, е. Өзің байласты. Қойсаң, біз де қоямыз. Келсек те, мырзаш. Қошына. Ой, келсек те, е. Мына бір жақты қып шешу керек, болмайды. Табақасыз қалдық қой 2 күннен бері. Іш кім мінбейді? Кеше мына ауылға кіре беріп шеді, машинаға өшіп қой, бітеріп келдік, бензин жоқ. Бекерге қалайын алып келдік бар. Түсірмесек болмайды, болмайды. Түсіру керек. Миша жындының тірлігін тыңдасақ, әңгімесін тыңдасақ аштан өлеміз. Өткен күнімізге зар болып қалдық қой. Өлер ме де? 24 сағатын болса, 26 сағат жұмыс істеді бұл кісі. Ә, мәңгі де бұл.
Эй? Аз динау шасайықта жігіттен жаңағына түсірей баған болмайды мұнау. А не болды мұнау? Бір динау күлді. Мінбей қойды ғой мәшілеге, мінбей қойды ғой. Кеше бірақ бан байран шашырып бетіме. О, асылмай. Асылмай. Қалайсыздар. Қалайсыздар. Алейкум ассалам. Қалайсыңдар. Мишан әңгімесі бар екен. Жаңа әңгіме болғанда былай жігіттер. Екі-үш күн ойландым, толғандым. Ертесіне ұйықтай алмай қалдым дейді. Жалпы негізі бағаға контроль жасау өте қиын екен. Бұдан былай өз білгендеріңізбен Алланың берген бұйырған бағасымен жүре беріңіздер. Рахмет. Мен қалаға кетемін Алматыға. Дұрыс. Бірақ ақша бар ғой іште. Иә. Күнім көрерім бір нәрсені. Иә. Ал енді біздің Мырзаштайдың бір ауыз әңгімесі бар екен сіздерге. Мен жылжи берейін. Иә, жақсы. Айыпқа бермаңдар жігіттер. Жақсы. Жақсы. Е, бір елдің жігітіміз ғой. Айыпқа бермаңдар. Болып тұрады, болып тұрады. Ей, жүр. Е. Жақсы. Әңгіме болғанда жігіттер былай. Е, бәріміз осы ауылдың жігіттеріміз. Осы ауылдың өсіп өніп. Е, бізге кім мінеді? Е, бізге мінетін өзіміздің әкеміз, шешеміз. Сенің бауырың, сен іні қарындасың. Өзіміздің бауырларымыз мінеді. Иә. Бағаны өсірмейік. Көтермейік, келдің ба? Өз бағамен жүре берейік. Е, е, жоқ, е. Бір әңгіме бар жігіттер, айтсам болады ма? Біздің молда екен сөйлесін, молда сөйлесін. Е, жігіттер, әзілсіз, шыны керек та. Қызылордада бір мамыр деген ағамыз бар да. Ол кісі ішпаған адамды көлігіне мінгіздірмейді мүлдем. Қойш, басты мінгізбей ма? Басты мінгізбеу былай тұрсын, жұма күндері ауылдың қай жері болмасын 100 теңгеге апарып тастайды. Е, бізде осыны енгізейік. Е, күшті ғой мынау, е? Әрине, қинаш жоқ әрине, бірақ енді басымыз бірге бір қосылып қалғаннан кейін бір айтып атқан ұсынысым да енді. Қалай қарайсыңдар енді? Енді адамды мінгіземіз ау, бірақ масты қалай мінгізбей қоямыз оны? Масты қол бәрі мінеді ғой. Жоқ, былай қарап тұрсаң ше, негізі күшті нәрсе екен. Мас адамды мінгізбеу. Жұмада адамға жақсылық жасау үлкен сауап негізі. Неге бұрыннан айтпағансың сен мынаны? Мен сені істейтін қайақтан білейін ау. Е, мен істеймін бұдан былай. Істейсің ба? Еркекше істеймін. Мен де қосылам, мен де. Істеймін, сендер. Алла разы болсын, ой, молодец. Біз істейміз ба? Е, мен істемеймін бірақ. Ой. Мен істеймін. Ту, мен. Жұма күні қалай енді? Мас адамды қалай мінгізбей қоясың енді, ол бәрібір мас қолы мініп кетеді ғой. Жоқ. Мен машина мартында зат. Е, онда жүрдім мен, мақ. Е, бұл істеңдер, е. Күшті. Істеймін, істеймін. Е, бұл. Е, онда мен жұма күні шықпаймын жұмысқа, онда сол күн демаламын мен. Мақұл. Стенгере. Сте. Жоқ, мен мастарды мыңсыз қоям просто. Е, брат, көлігің қай жылғы? Менің де дәл осында көлігім бар тұғын, 2012 жылғы. Бірақ немістің көлігі BMW-ге ауыстырып жібердім оны. Сен бауырым ішіп алғансың ба? Жоқ, ай, пиво ғана ғой ішкенім. Онда бауырым, сен ренжіме, мен ішіп алған адамдарды отырғызып алып жүрмін, түсіп қала саласың ау. Е, брат, қой ей, сүргіннес, мен қалай жетемін баратын жеріме? Ол өзіңнің проблемаң. Мен сені жұманың скидкісімен апара жатсам, сен арақ сасып отырсың ғой, түс табай. Е, брат, мен арақ емес екен, пиво ғана ғой, бір екі бокал. Жат жолда тастап кету ұялмайсың ба, е, брат? Е, сен ұялмайсың ба? Ішуге ұялмайсың ба сен? Өзің проблема қалай жетін, түсіп қал бар. Мен мінгізбеймін ішкен адамды. Мен? Түсіп қал дедім саған. Е, барши. Кім болам, кім болам дейсің. Таксист болып ақ талай пайдалы дүниелер жасауға болады екен ғой. Несін айтасың? Ұстай алсаң, таксист болып жүріп ақ тақуа болуға болады екен. Жалпы мен енді түсіндім. Мен енді тапқан сияқтым өзімнің кім болатынымды. Мен енді осылай жасаймын. Ал жақсы, бауырым. Ой, рахмет аға. Аға, мынау жол ақыңыз. Рахмет, рахмет. Бұл жұма ғой. Жұма күні адамдар 100 теңгеден тасиды. Жоға еңбек ақыңыз ғой, ала салыңыз енді. А, мешітке келгендерге тегін, бауырым. Ниетің қабыл болсын. Рахмет аға. Бұлыңыз бір керемет іс екен. Бірақ өзіңіз мешітке кірмейсіз бе? Сол дәретім болмайды.
Дәретіңіз жоқ болса, дәрет аласыз, үлгересіз, әлі намазға дейін уақыт бар. Уақыт бар ма? Иә. Жүріңіз, кіріңіз. Кешіп қалмайсыз ба? Енді мешіттің алдына келіп тұрып, кірмегенің ыңғайсыз болар. Кірейін, бір бол. Отыра бер оның қасы. Иә, күтемін. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар.